Түркістанда облыс әкімдігі мен Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің ұйымдастыруымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік халықаралық тәжірибелер атты халықаралық форум өтті. Оның жұмысына құқық қорғау саласы мамандары, әкімдік, Халықаралық Қазақ Түрік Университеті басшылығы, ғалымдар, алыс жақын шетелден келген салаға жауапты қонақтар қатысты. Сарапшылар түрлі пікірлерді ортаға салды. Айта кетерлігі, сыбайлас жемқорлықпен күрес бір органның міндетінен жалпы халықтық жауапкершілік деңгейіне көтерілді. Бүгінгі бастама осы форумдар арқылы біз бірінші кезекте жемқорлықпен күресетін және халықтың құқығын қорғайтын әділдікті қамтамасыз ететін органдардың өздерінен бастауымыз қажет. Егер құқық қорғау жүйесінде, сот жүйесінде әділдік болмаса, тазалық болмаса, онда жемқорлықпен күрес мүмкін емес. Бүгін осы органдардың көптеген өкілдері қатысып отырғаны көңілге сенім ұялатады. Бұл істе әлемде озық тәжірибе жеткілікті. Әлемде жемқорлықтың деңгейін төменге түсірген мемлекеттер бар. Біздің хаттың миссиясы солардың үлгісін Қазақстанға да басқа аймақ елдеріне тарату. Сол себептен де біз анау алыстағы Сингапур болсын, кеше ғана өзімізбен бір одақта болған Эстония болсын, не болмаса жақын жердегі Грузия болсын, осы мемлекеттердің үлгісін Қазақстанға да басқа аймақ елдеріне де таратудамыз. Әлихан Бәйменов жемқорлықпен күресте қысқа мерзімде елеулі нәтижеге қол жеткізген Эстония мен Грузия мемлекеттерін үлгі ретінде атады. Ал шараның өтуіне ұйытқы болған сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері шараға алыс жақыннан келген қонақтарға ыстық ықыласын жеткізді. Осы жемқорлыққа қарсы күрес басқармасында болған Әлихан ағаларымыз осы жерде отыр. Қоғам сияқты академиктер қатысып отыр. Бәкен Болатағымыз сияқты азаматтар сол 90 жылдарының басында осы жұмысты негізінде ұйымдастырған осы кісілер бастаған. Кезінде әрине соны негізге алып, бүгін форумның қатысушыларының арасына осы кісілерден біздер де сол бастап айтатын әңгіме көп, тәжірибе бұл кісілерде мол деп біз сондай ниет білдіріп, сондықтан ең бірінші алғысымыз осы келген қонақтарға айтқым келеді. Мына Әлихан ағамыз айтқандай, бұл тек агенттіктің жұмысы емес, бұл салада бүкіл қоғам болып біз басқа да мемлекеттік органдар қатысуымен осы жұмысты біз жүргізуіміз керек. Сонау мынау қоғамның өкілдері, соның ішінде міне Айгүл Сағатбековна Соловьева ханым келіп отыр. Баршаңызға белгілі, осы күнделікке шейін өзіміздің республика деңгейінде арнайы мониторинг тобының жетекшісі болып саналады. Агентствоның өткізіп жатқан көпшілік осы шараларында Айгүл ханым өзі қатысып тәжірибе алмасу, осы соның ішінде мына жастарға деген айтатын өзінің опытын бүгін жеткізбекші. Шараның ашылуы арнайы бейнероликтен басталып, соңы іс-қимыл агенттігі мамандары жасаған деректі фильмге ұласты. Жаңа технологияларды пайдаланып, адами факторларды азайту арқылы мемлекетпен азаматтың арасындағы қарым-қатынастың жаңа деңгейі қалыптасатынына атап көрсетілді. Ескендір Ертай Сұлтанболатұлы, Тұран, Түркістан.